5-ші маусымға жоспарланған ата заңға қатысты республикалық референдумға Түркістан облысынан 1 миллион 163 мың адам қатысады. Оның ішінде мүмкіндігі шектеулі азаматтардың саны 10874. Жалпы халықтың науқанды ұйымдастыру мен өткізу мәселелері бойынша Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров Арыс қаласына арнайы келді. Семинар кеңес барысында ол мүмкіндігі шектеулі азаматтардың құқықтарын қамтамасыз етуде барлық қажетті жағдайлар жасалғанын атап өтті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан Республикасы Конституциясына өзгертулер мен толықтырулар енгізу бойынша жалпы ұлттық референдум өткізу бастамасы қолдау тапты. Бұл ретте семинар кеңес өткізуге Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров бастаған топ Арыс қаласына келді. Мемлекетті басқарудың жаңа үлгісі пайда болып, елдегі саяси ахуалға жаңа леп болатын конституциялық референдум жалпы халықтық деңгейде алғаш рет өткізілмек. Ал еліміздің даму жолында референдумның мәні мен маңызы қандай? Бұл сұрақтарға комиссия төрағасы Нұрлан Мәжитұлы арыстықтармен кездесу барысында кеңірек жауап берді. Мажоритарлық аудандық мәслихаттар партияның бастамасымен, партияның ырғағымен да сайланбайды. Әрбір жеке тұлға мен бәленбайыппын деп барады. Ал енді облыстық деңгейде 50-50%. 50% мәслихаттың партиялық тізімімен болатын болса, 50% мажоритарлық жеке тұлғалар. Мәжілістегі жағдай мүлдем өзгерейін деп отыр. Себебі енді заңды қабылдайтын сенат емес, заңды қабылдайтын мәжіліс болады. Мәжілістің енді 107 емес, 98 депутаты болады. 9-ы ассамблеянікі, олар алынып тастайды мәжілісте. Оны 9-дан 5-еуге дейін түсіреді, олар сенатқа кіреді президенттің өзінің жарлығымен. Сонда 98 барлық мәжілістің депутаттары толығымен халықтың сайлағаны болады. Ал оның 98-дің 30% жеке тұлғалар, партияға қатысы жоқ. Мүмкін партияда болуы мүмкін, бірақ партияның емес, өзінің күшімен кіріп жатқандар болады. Және оның мандаты императивті. Ертең айтқанын, сөз берген істей алмаса, халық оны айналайын қайт деп айтуы мүмкін де. Сен айтқан сөзіңде тұрмай жатсың деп. Осы біраз өзгерістер айттым, бұның бәрі өте мағыналы өзгерістер. Осының бәрін тағы басқасын түсіндіріп айту керек. Халық есту керек. Әрбіреуі естіп барып, саналы түрде түсініп барып дауыс беру керек те. Мына өзгерістер неге байланысты? Конституцияға қандай өзгерістер енгізіліп жатыр? Дауыс берген кезде қандай тәртіптері бар? Оны не құрылым көп адамға біз сондай ақпарат берсек, сол құрылым адамдар дайын болып барады да дауыс берген. Аталған жиында Түркістан облысы аумақтық референдум комиссиясының төрағасы Әлібек Өмірәлиев науқан кезінде дауыс беру учаскелерінде комиссия қызметінің ерекшеліктерін атап өтті. Айта кетсек, Түркістан өңірінде референдум комиссиясының саны 932, ал референдум учаскелерінің материалдық техникалық жабдықталуы 100% құраса, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да жағдай жасалған. Бұл учаскелерде инватакси, сурды аударма қызметтері бар. Бүгінгі күнге референдумға қатысуға шақыру билеттері, дауыс құқығын беретін есептен шығару куәліктері, оған қажетті құжаттар аумақтық қалалық референдум комиссиялары арқылы учаскелік референдум комиссияларына жеткізілді. Референдумның заң талабына сай нәтижелі өз деңгейінде өтуіне бірінші кезекте әрине аумақтық және учаскелік референдум комиссиялары мүшелерінің біліктіліктері мен жауапкершіліктеріне байланысты екені белгілі. Маңызды мәселенің бірі референдум учаскелерінде мүмкіншілігі шектеулі азаматтардың дауыс беру құқықтарын қамтамасыз ету болып табылады. Бүгінгі таңда барлық дауыс берілетін референдум учаскелерінің кіреберісінде мүгедектерге арналған пандустар, кіреберістен дауыс берілетін бөлмеге дейін көз көрмейтін мүгедектерге арналған тактильді жолақтар орналастырылған. Коляскамен жылжитын мүгедектер бар елді мекендерде орналасқан учаскелердің біразына арнайы туалеттер орнатылды. Жүре алмайтын мүгедектер бар елді мекендердегі референдум учаскелеріне мүгедектер таситын инватаксилер, сурдоаударма қызметтері қамтылды.
azamattarının turgulukta yeri boyunca 888 referendum uçaskilerinde mümkündüğü şekteyli azamattarı arnayı gerekti jabıktarman, arnayı kompüterler, lupalar, naushinikler, közü naşar köretindergi arnalgan trafaretler, audio roliktler tağı basılar kamtıladı. Kazırı kezde oblıs'ta referendumu katısıuğa kılı var mümkündüğü şekteyli azamattarın sanı 10874. Olarının bäri jergilikti atkaru orgındar tarafından kamkorlukta alınmıda. Bäri daus berilen uçaskeler arnayı jabıktarman jene tiyisti akparattık kujattarman kamtıladı. Мемлекет башчысы атап өткенде конституциялык түзөтүүлөр жобасы боюнча азаматтардын жаппай дауыс берүү биздин демократиялык кагыйдаттарды берип устанатыбызды билдиреди. Токаев алдагы референдум Казакстандын болочагын айкындайды. Ар бир азамат дауыс берип, осы тарыхый бетбурусту жасоого үлөс коса алады деген болатын. Түркістан облысы Адилет департаментинин башчысы Мухит Тургараев да тургундардын конституцияга енетин өзгерістердин ар бабын окуп, түшүнүп, эл болочагы үчүн дауыс берүүгө дайын экенин жеткизди. Өткізілетін референдумда халықтың көпшілігі жақтап, дауыс берсе, онда түзетулер қабылданды деп есептеледі. Егер бұл көрсеткішке қол жеткізілмесе, онда түзетулер қабылданбаған болып саналады. Осыған байланысты конституцияға түзетулерді қабылдау толығымен халықтың еркіне байланысты. Жалпы конституцияға енгізілетін түзетулер жобасы түзетулердің 12 блогын көздейді. Kanday özgürlükte, burunga özgürlük, zannamadağı olup durun, kanday özgürlükte sol zannamada özgürlük otkanın korseti odur. Jana küyündegi. Budan baska, hürmetli jiyinge katılışlar, Kazakstan Respublikasının adilet orgındarı turalı, birinci babında adilet orgındarı öz kuzuret çeginde memlekettin kizmettin hukuktuğun kamtaması etudu. Жүзеге асырат мемлекеттік органдардың және ұйымдардың лауазымды адамдар мен азаматтардың жұмысында заңдылық режиміне қолдау жасау, азаматтар мен ұйымдардың құқық пен мүдделерін қорғауды қамтамасыз ететін атқарушы билік органы болып саналады. Осыған орай әділет департаменті мен тарапынан ақпараттық насихаттау тобы құрылып, өзіммен және орынбасарларым және бөлім басшыларымен бекітілген жоспарға сай халық арасында референдумды конституцияға енгізілген түзетулер мен кеңінен түсіндіру насихатталуда. Референдумға қатысты үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу үшін Қазақстан Республикасының парламент, сенат мен мәжіліс депутаттары облыс тұрғындарымен 74 кездесу өткізген. Орталық комиссия төрағасы Нұрлан Әбдіров еліміздің әрбір азаматы жаңа Қазақстан үшін маңызды сәттен тыс қалмай, өзінің барлық ресурстарын қолдана отырып, науқанға қатысуға шақырды. Осы заңға, конституцияға өзгерістерді парламент өздері заңға жобасын енгізіп, өздері қабылдайтын. Ал ендеше, міне өзгеше, қазір мүмкіндік бар. Әр азаматқа, әр қазақстандыққа өздері осы референдумге қатысып, өздерін тағдырын, өздерін болашағына үлесін қосуға. Сондықтан бұл өте жақсы шешім, өте дұрыс орынды шешім деп ойлаймын. Бұл референдумды 5 маусым күні өткізілей болып тұр. Соған барлықтарыңызды шақырамын. Бұл біздің болашағымыз, бұл біздің стратегиялық болашағымызды. Салтанат Рүстемек, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.